сонымен бүгінгі видеода біз үшті нөл бүтін жүзден жетпіс бөлеміз әдеттегідей видеоны тоқтатпас бұрын мен сізге кішігірім кеңес айтайын айталық бізде үш бүтін шаршы бар дейік ал енді осы шаршыларды жүздік бойынша елестетсек қалай болады екен яғни біз осы шаршыларды әрғайсы жүз бөліктен тұратында етіп бөлеміз ары қарай біз осы үш бөліктің ішінде жүзден жетпіс бес бөлшегінің қаншауы пайда болатынын суретке қарай отыра есептей аламыз яғни біздің бір бөліктің ішінде жүзден жетпіс бес бөлшек болады екен ал ендеше мына суретке назар аударыңыз бұл суретте шаршыларымыз бірдей бөліктерге бөлінген және әр бөліктің ішінде бізде жүзден жетпіс бес бөлшегі бар ендеше әдеттегідей видеоны тоқтатып есептің жауабын өзіңіз есептеп көріңіз ал ендеше бірге жалғастырайық біз басында үш бүтін шаршыдан бастаймыз енді біздің мақсатымыз осы шаршыны бірдей бөліктерге бөлуіміз керек және осы әр бөліктің ішінде нөл бүтін жүзден жетпіс бес ондық бөлшегі болу керек яғни 100 жетпіс бес бөлшегі ал ендеше байқасаңыз бұл шашылар сізге дайын түрде төрт бөлікке бөлініп тұр және олар әртүрлі түстермен көрсетілген яғни осы жердегі әр төрт бөліктің ішінде бізде жүзден жетпіс бес бөлшегі бар яғни мынау бізде он жиырма отыз қырық елу алпыс жетпіс және жетпіс бес және бұл бізде жүзден жетпіс бес бөлшегі осылайша бұл біздің бірінші бөлігіміз болады. Енді жасыл түске назар аударсақ, бізде 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, және 75. Осылайша бұл біздің екінші бөлігіміз, алмынау, үшінші және түртінші бөлігіміз. Сонымен, үшті нөл бүтін жүзден 75-ке бөлсек, жауабымыз бізде 4 болады екен.